Қайырлы күн қызылорда, армысыз көрермен, бүгінгі күн тек игі амалдармен толықсын деген ниетпен қасиетті жұма күнінде өздеріңізбен қайта қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Ендеше біздің шығармашылық топ ұсынатын тың ақпараттар, қызықты деректер, әуезді әндер мен мазмұнды әңгімелер ерекше әсер қалдырады деп сенеміз. Олай болса, бағдарлама шымылдығын әдемі әнмен ашамыз, арна қосулы болсын. Қатығын жайсаң ел дүбірге думан Ертең үшін қайсар ер бүгінге құрбан Ғажаптығы жүректің түбінде тұрған Қазақтығы ділім мен тілінде тұрған Сыр алаштың анасы, біз алаштың баласы Шайырлардың мекені, сүлейлердің даласы Жауғар жүрдің саласы Біздер үшін иран бар Қызылорда қаласы Текті бабам сөзіңді тағылым етен Домбыраңның күмбірі қадырым екен Атқан керім таңдарың жарығым екен Соққан желің қобыздың сарыным екен Шайырлардың мекені, сүлейлердің даласы Сұлу сырдың жағасы, жауқар жырдың саласы Біздер үшін иран ба, Қызылорда қаласы Шайырлардың мекені, сүлейлердің даласы Сұлу сырдың жағасы, жауһар жырдың саласы Біздер үшін иран бар, Қызылорда қаласы Сыр алаштың анасы, біз алаштың баласы Шайырлардың мекені, сүлейлердің даласы Қызылорда қаласы Біздер үшін иран бар Қызылорда қаласы Қызықты мәлімет, кейбір елдің ресми атауынан бөлек, бейресми поэтикалық атауларда бар екені көпшілікке мәлім. Олардың шығу тегі әртүрлі және сол елдің ерекшелігін айқын көрсетеді. Баршамызға белгілі Жапонияның күншығыс елі деген атауын қытайлықтар ойлап тапқан деседі. Осы жайында қызықты ақпараттар ұсынамыз, арнадан ауыспаңыздар. Корея таңғы сергектік елі. Таңғы сергектік елі поэтикалық атауы ежелгі Кореяны билеген әулеттің атымен байланысты. Бұл атау Қытай жазбаларында біздің дәуірімізге дейінгі бірінші мыңжылдықтың ортасынан бастап қолданылған. Ол екі иероглифтен тұрады. Біріншісі таң, екіншісі сергектік дегенді білдіреді. Ал бүгінгі күні ғалымдар Чосон сөзі бастапқыда мұндай мағына бермеген деп санайды. Бұл сол кездегі ел атауының фонетикалық көрінісі ғана болды. Сонымен қатар одан бері Қытай иероглифтерінің айтылуы да өзгерді. Сондықтан ел атауының бастапқыда нақты қандай болғанын айту қиын. Қытай аспан асты елі. Қытайда аспан асты елі деп атайтын жиі естиміз. Бұл атау алғаш рет Қытайда біздің дәуірімізге дейін пайда болған және бастапқыда бүкіл әлем дегенді білдірген. Содан кейін аспан асты елі деп конфуцийлік идеологияда аспанның жердегі өкілі болған Қытай императорының билігі тараған аумақ аталады. Қазір Қытайда бүкіл әлемді аспан асты елдері деп түсінсе, Қазақстанда бұл атаумен Қытайда айтады. Англияны тұманда Альбион деп атайды.
Albion latin тілінен аударғанда оқ таулар дегенді білдіретін Британ аралдарының ең көне атауы. Ежелгі римдіктер Англия жағалаулары бор жыныстарынан құралғандықтан өздері ашқан аралдарды осылай атаған. Туман эпитеті Ұлыбритания аралдарында жиі қалың туман түсетіндігіне байланысты қолданылған. Ирландия зүбәржат аралы. Ирландия жұмсақ климаттың арқасында жыл 12 ай жасыл желекке бөленіп жатады. Сондықтан бұл елді зүбәржат аралы деп атайды. Сонымен қатар жасыл түс Ирландияның ұлттық түсі. Ең әйгілі ұлттық мереке Әулие Патрик күнімен тығыз байланысты. Финляндия мың көлдер елі. Финляндияда көп көл жүйесін құрайтын шамамен 190 мың көл бар. Фин табиғатында көлдер ерекше рөл атқарады. Сондықтан бұл елдің мың көл елі деген поэтикалық атауы ғажап емес. Хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Адамзат туа бітті, игілікке ұмтылған, жақсы өмір сүруге, әл-ауқатын арттыруға, адал ас ішуге мейлінше ынталы болған. Иә, жер бетінде кедей болып күн кешуді қалайтын адам болмаған жоқ та шығар сірә. Бәріміз дәулетті, табысты болғымыз келеді, өзіңізді, отбасыңызды барлық жағынан қамтамасыз еткенге не жетсін. Ол үшін не істеу керек әрине? Әрине, сұранысқа ие, жалақысы бар, жақсы жұмыс істеу керек. Ал жалақысы жақсы жұмысты қалай, қайдан табамыз? Бейне ақпаратқа құлақ тірелік. СМ маманы. Алдағы 5-10 жылда сұранысқа ие болатын мамандық. Қазір екінің бірі СМ деуіңіз мүмкін орынды. Бірақ Қазақстанда нағыз СМ маманы санаулы ғана. Байқасаңыздар, қазір бәріне бұл маман керек. Өйткені сату, клиент тарту, бренд қалыптастыру бәрі әлемжелі арқылы жүзеге асады. СМ Инстаграмда пост жазу, визуал жасаумен ғана шектелмейді. Сату, назар аударту, оны ұстап қалу, қызықтыру, ахват өсіру, стратегия, воронка, бизнес процестерді білу керек. СММ-ді 2 айда меңгеріп, айына кем дегенде 500 мың теңгеде табуға болады екен. Сату бөлімінің басшысы. 1-2 жыл бұрын бәрі тікелей саудамен айналысатын. Қазір әр компанияда сату бөлімі бар. Дамыған елдерде әлі күнге дейін бұл сала сұранысқа ие. Демек, Қазақстанда да дәл солай. Сату бөлімінің басшысы мамандығын 2-3 айда меңгере аласыз. Бұл мамандықты басшы боламын, басқарған ұнайды дейтін адамдар игеруі керек. Айлық табысы 600 мың теңгеден 1 миллион теңге көлемінде. Онлайн продюсер. Негізі ол кәсіпкер. Ал кәсіпкер мәселенің шешімін табатын адам. Яғни белгілі бір сұранысқа ұсынысы бар. Ол зат, тауар болуы мүмкін. Онлайн продюсерде тура кәсіпкер сынды мәселені анықтап шешімін табады, бірақ білім беру нарығында. Мысалы, үйде отырып табыс тапқысы келетін жандарды алайық. Олар неден, қалай бастарын, кімнен үйренетінін білмейді. Бұл мәселе. Шешімі үйде отырып табыс табатын немесе табыс табуға үйрете алатын эксперттен үйрену. Онлайн продюсер сондай мықты тәжірибесі бар экспертті тауып, оның білгенін курс етіп шығарып ұсынады. Онлайн продюсер болатын адамның ойлау жүйесі мықты, ішкі түйсігі дамыған, тұлғалық даму, сату, клиент тарту, ұйымдастыру процестерін білуі керек. Айына кемінде 1 миллион теңге табасыз, табыс көзі шексіз. Сол себепті де бұл мамандық табысының максимумы жоқ. Келеферде хабарымызды жалғастырамыз. Қант диабеті қазіргі таңда дүниежүзі бойынша жыл сайын миллионнан аса адам көз жұматын қауіпті ғасыр дерті болып отыр. Статистиканы сөйлетсек, әр 15 жыл сайын осы дертке ұшырағандардың саны 2 есеге ұлғайып келеді. Жалпы қант диабетіне қатысты қандай жағдайларды ескеруіміз қажет? Осы сауалдар аясында мейманымызбен сұхбаттасатын боламыз. Қымбатты көрермен, бүгін біздің студия төріне елімізге белгілі эндокринолог дәрігер, профессор, медицина ғылымдарының докторы Жанген Хан Абылаев келіп отыр. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, біздің байланыс телефондарымызға хабарласуларыңызға болады. Экранның төменгі бөлігінде аталмыш номерлер көрсетулі. Аға, Сырелне, қош келдіңіз. Алматы қаласынан келіп, біздің студиямыздан табу жатқаныңызға алғыс айтамыз. Біріншіден, екіншіден, енді қазіргі таңда өзіңізге белгілі адамдар арасында түрлі себептерге байланысты гормоналды бұзылыстар болып жатыр. Сәйкесінше осы бұзылыстардың әсерінен бізде эндокриндік аурулар қазіргі таңда өте өршіп тұр. Жалпы бұрын енді қант диабеті деп айтамыз қой, бұрын егде жаста 50-ден асқан азаматтарда ғана болатын дерті қазіргі таңда жас талғамайды. Тіпті енді 5-6 жасар балалардан да табылып жатыр. Бұны негізгі бұлай жас талғамай кетуіне не себеп болуы мүмкін? Біріншіден қант диабеті жалғыз біздің мемлекеттің проблемасы емес. Дүниежүзінде, жаңа дұрыс айтасыз арай, дүниежүзінде жылма-жыл 7-8%-ға өседі. Осыдан 10 жыл бұрын Қазақстанның статистикасын айта кетейін, 10 жыл бұрын 112 мың
мыңнан астам ауру болатын. А қазір 475 мың. Жылдың аяғына ол 500 мыңға жетеді деген сөз. Бұл қант диабеті медициналық, әлеуметтік және экономикалық проблема. Неге? Медициналық деген себебіміз оларға медициналық көмек көрсету керек. Оларды емдеу керек, мамандар дайындау керек, эндокринологтар дайындау керек. Осы жақында, өздеріңіз білесіздер, айта кеткім келеді, президентіміз айтты, резидентураны 70%-ға өсіру керек деп. Биыл біздің университетімізде, барлық Қазақстанда 25 маман эндокринологтар дайындап жатырмыз. Биыл оқуға түсті. Неге? Асфендияров атындағы медициналық университет. Неге ол Қазақстан бойынша? Ол Ақтөбе, Ахмет Яссауи, Семей, Астана медицина университетінде. Біздің өзімізде Асфендияров атындағы университетте 15 бала түсті оқуға. Кардиология институтына 17 бала түсті оқуға. Солардың бәрін біз қазір дайындамасақ, жылма-жыл өсіп келе жатқан диабетті біз игере алмай қаламыз. Сосын оның алдын алу керек болады. Сол үшін қазір денсаулық министрлігі де көп көңіл бөліп жатыр. Неге бұл жас таңдамайды деген себебі бар? Біріншіден жастардың арасында 10%-ға дейін кездеседі қазір қант диабеті. Ол неден пайда болады деген сұраққа сіздің жауап беруге дейді. Ол аутоиммундық өзгерістен болады адамның ағзасында. Екінші ол вирустан болады. Вирус COVID-тен кейін көбейді. Ол цитомегаловирус деген вирустан кейін, герпес вирустан кейін көбейді. Олар ұйқы безіндегі инсулин шығаратын аралша, лангенгарсы деген аралшада инсулин бар. Сол инсулиннің шығаратын аралшан жіп қойады вирустар. Сол себептен адамның ағзасында, балалардың әсіресе жас өспірімдердің, балалардың арасында инсулин жетіспеу тапшылығы болады. Екі түрі бар қант диабетінің. Бірінші типтік диабет дейді, екінші типтік диабет дейді. Ең көп тарап отқан қазір екінші типтік диабет. Екінші типтік диабет... Бұл инсулинге тәуелді? Инсулинге ол тәуелді емес. Бірінші типті диабет инсулинге тәуелді. Инсулинсіз, егер инсулин уақытында салмаса, баланың жағдайы төмендеп кетеді. Сондықтан уақытында инсулинді уақытысында үш рет салып, емдеп тұр. Мен бір мақтанышпен айта кеткім келеді. Қазақстанда қазір осы жақында ғана қант диабетін емдейтін инсулиндік помпалар менен балаларды, жасөспірімдерді, 18-ге келген балаларды тегін қамтамасыз етіп жатыр. Бұл не деген сөз? Күнделікті 4 рет, 5 рет салмайды. Инсулиндік помпа балалардың қандағы қантының деңгейіне қарап, өзі бөліп инсулин салып тұрады. Бұл жаңа технология. Неге мен жаңа технологияға мақтанышым деп отырған? Дүние жүзінде де көп мемлекеттер ондай алып беруге жағдайы жоқ. Біздің Қазақстанда ең алғаш рет жастарды, жасөспірімдерді, балаларды инсулиндік помпаменен емдеп жатып қалған кезде. Алып беріп, соларды емдеп жатыр. Бұл не деген сөз? Бұл біздің болашағымызға қамқорлық деген сөз. Екінші типті диабет деген ол қант диабетінің екінші типті диабеті ол ең бірінші себебі ол семіздіктен болады. Екінші тұқым қуалайды. Осы екі мәселені егер де біз ғалымдар, дәрігерлер игере алатын болсақ, қант диабетінің тоқтатуға, азайтуға болады. Мысалға, негізгі адамның бойында берілет салмағына байланысты, жынсына байланысты инсулин берілет. Бірақ сол тамақтың көп ішкенден кейін, тоқ ішкенден кейін, салмағы артық болғандан кейін, бұлайша қазақша айтқанда сол майды ертемдеп
инсулинді шығара береді, шығара береді. Сонан кейін инсулин бір күн таусылады. Таусылмаса инсулин азаяды. Или инсулиннің сезімталдығы нашарлайды. Соның себебінен келіп, қант диабетінің екінші түрі пайда болады. Қант диабетінің екінші түрі бұл инсулинге байланысты емес. Халықтың арасында мынадай бір түсінбестік бар. Мен ғалым ретінде айтып кеткім келіп отыр, дәрігер ретінде мен 52 жыл эндокринологпын. Дүние жүзінде қант диабетінің екінші түрінің алдын алуға болады. Ол үшін алдын алу үшін не істеу керек? Алдын алу үшін ерте анықтау керек. Предиабет дейміз, диабет алды, өзгерістер бар ма, жоқ па? Оны диагностикалық түрде әдістемемен табады. Қазір тексеру барысын айтайықшы, енді қазір тұрғындар жалпы жыл сайын медициналық тексерістерден уақытылы өтпей жатады. Ол енді уақытылы өтпегеннен кейін бұл ерте анықталмайды, тек асқынған түріне өтіп кеткен кезде ғана барып, біз ауырған кезде ғана барып дәрігерге баратын халықпыз ғой көбінесе. Осы орайда скринингтік жұмыстардың маңыздылығы турасында айтып өтсеңіз. Скрининг деген сөздің өзі бұл алдын алу профилактикасы. Егер де қандағы қанттың ертеңгісін көргенде алтыда бірден жоғары болатын болса, алтыдан бірден болады, ол адамға глюкоза жүктемелік әдістемемен тексереді. 75 грамм глюкоза береді, 200 миллилитр суға ерітіп, сосын 2 сағаттан кейін қарайды. 2 сағаттан кейін қарағанда инсулинді несі глюкозасы 11-ден жоғары болатын болса, бұл адамда диабет бар деп қояды. Егер де арасында болатын болса, соның арасында 7 мен 11-дің арасында болатын болса, ол уақытта предиабет деген диагноз қойылады. Егер де предиабетті диабет алды, ондағы өзгерістерді уақытында емдесе, ол диабетке көшіп кетпейді. Диабетке көшіп кетпейді, сол себептен бұл біраз жеңілдік болады. Не жөнінде? Біріншіден науқасқа жеңілдік. Екінші мемлекеттік біздің экономикамызға. Бір қант диабетін емдеу үшін жылма-жыл 24 миллион миллиард қаржы бөлінеді. Өйткені барлығы тегін, тексерулер де тегін, дәрілердің бәрі тегін береді, инсулинді де тегін береді, оны қандағы қантты күнделікті тексеріп тұратын аппараттарды да глюкометрлер тегін береді. Соның бәрі, егер де қант диабетінің предиабетті емдейтін болсақ, диабетпен көшуге кетсе, онда бюджетке де қиындық түсірілмейді. Мысалға, егер де қазір ауру өзінің әлі қант диабеті ауру емес екенін біліп, уақытында, жаңа сіздің айтқан әңгімені жалғастырайын деп отырмын, уақытында ол жаңағы тексерулерге бармаса. Диета соблюдать етіп, кешіріңіздер, не дейтін болса, өзін өзі тамақ мәдениетін, тамақтану мәдениетін білетін болса, сонда өзіне жеңіл. Екінші, күнде бір 10 мың қадам, 7 мың мен 10 мың қадамның арасында жай жүретін болса да, қандағы қантының деңгейі 3-4 единицаға төмендейді, бірлікке төмендейді. Бұның пайдасы сонда. Сондықтан да жаңағы біз предиабетті қойған уақытымызда соны емдейтін дәрілер бар. Ары қарай асқынып диабетке екінші түріне, қант диабетінің екінші түріне өтіп кетпеу үшін. Бұрын біздің қазақтардың арасында диабет деген аз болған. Неге? Негізгі тамақтың бәрі ұннан жасалған, еттен жасалған дейсіз ғой. Оның жоқ оның ішінде. Углеводтар жоқ. Бір екінші күнде машинамен жүріп жатқан жоқ олар. Қозғалыс үнемі. Жаяу жүреді, отын шабады, малды қарайды, атқа мінеді. Оның бәрі
күнделікті қозғалыс болды. Жаңа ғана айтып кеттім, қозғалыс, егер де жаңағыдай қадам, 10 мың қадам жүретін болса, 4-3 миллимольға қант өзінен өзі түседі. Сондықтан да қант диабеті бұрын болмаған. Сусан бір шызын деген бір екілікті мүмкін болған шығар. Енді салға осы қант диабетіне емдеу жолына ғылыми жұмысқа бар өмірімді бердім. Мен 52 жыл енді кардиологпын осы. Сонда ол болған жоқ. Қазіргіңізде не? Адинамия. Қазір қозғалыссыз өмір сүреміз. Қозғалыс, қозғалыс және физикалық жүктемелер жоқ қазір. Физикалық жүктемелер күнде 15 мың қадам жүріп атқан адам санаулы. Сондықтан да қант диабеті негізгі себебі бұл артық салмақ. Артық салмақ арылу керек, қозғалу керек үнемі. Аға, енді бұл дертте енді біз бірінші типтік, екінші типтік диабетті анықтадық. Ерте сатысында анықтадық деп айтайықшы. Жалпы қант диабеті анықталған жағдайда ең алғашқы ем қандай болады? Алғашқы емі, егер де қант диабетінің бірінші типі болатын болса, бірінші түрі ол уақытта бұл инсулинотерапия. Инсулинсіз өмір сүре алмайды. Екінші тип болатын болса, онда негізгі тамақтану тәртібі. Тәртібін жөндеу керек. Бір, екінші, қант диабетінің салмақ тастайтын дәрілер бар. Метформин деген дәрі бар, глидия деген дәрі бар, глюкофаж деген бар, сиафор деген дәрі бар, глюканил деген бар. Ол дәрілердің бәрі, 40-қа жақын дәрі бар, бәрі бар біздің Қазақстанда. Бүгінгі күні қамтылған ауруларға қандай дәріні қантты төмендететін дәріні тағайындасын десе, соған мүмкіншілік бар. Барлығы... Дәрі тапшылығы жоқ дейсіз ғой бұлай іштіңіз. Ешқандай проблема жоқ. Сондықтан да білікті, білімді дәрігер уақытында тағайындаса, қант диабетінің деңгейін, қанда қанттың деңгейін бір қалыпты ұстап тұрса, мысалға 5-5 пенен 7-нің арасында ұстап тұрса, онан ары қарай зардабы да аз болады. Сондықтан да біз қант диабетін оқыту мектебі бар бізде. Мектебі. Соған осы жаңа қабылданған стандартта, емдеу стандартында жазылған инструкторлерді қант диабетін мектебінің инструкторларын дайындау деген. Соған бөлінуге міндетті түрде штат бөлінеді. Осы февральда министрге қол қойылды, сол орындалу керек. Мысалға, қант диабетін врачтың уақытын алмайды, а инструктор соны қалай инсулинді салу керек, қандай дәріні ішу керек, қалай ішу керек, сосын қандағы қантын қай уақытта анықтау керек, соларды үйретеді. Мектепте үйрету аурудың өзін-өзін қант диабетін игеруіне және бақылауына өзі мүмкіншілік береді. Сондықтан да қант диабеті мектебін... Демек, бұл бізде енді қазіргі таңда емханалардың барлығында диабет мектебі бар. Жаңадан соларды дайындайтын, енді бұрынғыдай дәрігерлер өздері отырмайды, инспекторлар келеді дегеніңіз келеді ғой. Инструктор. Инструкторлар. Енді қай аурудың болмасын, бізде асқынған түрі ол өте енді қуаныш жағдайға келмейтін белгілі. Уақытылы емдемеген жағдайда осы қант диабеті, диабетін емдемеген жағдайда не болады? Жалпы созылмалы қант диабеті қандай ауруларға бізде қосымша алып келеді? Бірінші, мынадай бір ұғым бар. Инсулин салса, біз инсулинге отырмаймыз дейді. Біріншіден инсулинге отырмайды емес, инсулин ол ем. Қант диабетінің екінші түрі, екінші тип, инсулинсіз де емдеуге болады. Бірақ сол әуелі 3 айға дейін инсулин алып, өзінің инсулинін, бағана айттық қой, инсулинді салмағына байланысты шығара береді деп. Сол инсулинді сақтап қалса, сонан кейін инсулинден алып тастауға болады. Осы инсулинді жаңағы наркотик сықылды, инсулинге отырасын деген ұғым дұрыс емес. Сондықтан да инсулинді қай уақытта тағымдайды? Инсулинді екі қабат болатын болса, баласы босанғанынша
инсулин тағайындаймыз. Баласын босанып, ары қарай жағдайы жақсы болып тұрса алып тастаймыз. Операцияға бара жатады. Қандағы қантының деңгейге түсіру үшін, операциядан жазылып кету үшін сол уақыт аралықта инсулин тағайындаймыз. Онан да алып тастауға болады, қайтадан жаңағы таблеткімен ары қарай емдеуге болады. Сондықтан да сол ұғым қазіргі күнде қате ұғым болып қалыптасып келе жатыр дейсіз ғой. Ол дұрыс емес ұғым. Соны айтқым келіп отыр да. Сондықтан да дәрігер инсулинге тағайындады ма? Уақытылы алу керек. Неге мен соған келе жатырмын? Жаңағы зардаптар дедіңіз ғой. Соның ең бірінші зардап көзі. Көзінің кейде қан құйылып кетеді көзіне. Диабеттік ретинопатия деген зардабы бар. Соларды ары қарай асқынып кетпеу үшін дәрігерлер, эндокринологтар инсулин тағайындайды. Екінші, естіп отқан шығарсыздар, бүйрегін ауыстырып атыр, бүйрек басқа адамның бүйрегін салып та жаңағы деп шындады. Біздің Қазақстанда қазір трансплантация бүйректікі өте жоғары. Трансплантация бүйректі жөнге қойылған. Ол неге трансплантация жасаймыз? Өйткені диабеттің зардабына диабеттік непропатия деген зардабы бар. Ол бүйрек сүтінің жетіспеушілігіне келеді. Кейде ой, бүйрегі жаңағы жұмыс істемей қалады. Бүйрек жұмыс істемей қалып, әбден семіп қалады. Семіп қалған уақытта сол гемодиализге жібереміз. Жетісіне үш рет гемодиализ алады. Сосын донорды күтеді, донор табылса бүйрегін салады. Сол уақытта инсулин қабылдауға тиіс. Төтенше жағдай болады, операцияға бару керек болады. Басқа бір асқазан, рак, сықылдаған науқастар болады. Сосын ревматологиялық науқастар болады. Солардың кезінде қандағы қанттары өте жоғары көтеріліп кетеді. Ол қатты ауырғандан болады. Сосын бүйректің дұрыс жұмыс істемегендігінен болады. Аяғында диабеттік табан, диабеттік табанда аяғын кесті деп жатады. Енді ондай жағдайлар бар. Сондықтан да оларға жарақаттың уақытында жазылмауы дейсіз ғой. Сол жарақаттың уақытында жазылмағандан себебіне сүйекке түсіп кетеді, сүйек шіриді. Ол уақытта инсулинді міндетті түрде тағайындау керек, міндетті түрде алу керек. Жазылып кеткенден кейін дәрігермен ақылдасып, дәрігермен кеңесіп, инсулинді азайтып, мүмкіншілікше кейін ыңғайлы болу үшін таблеткеге ауыстыруға мүмкіншілік бар. Аға, енді сөз соңында жалпы эндокринолог маманға қандай жағдайда қаралу керек? Бұл енді қант диабетіне қатысты болсын, қалқанша без ауруларына қатысты болсын, өзге де енді гормоналдық бұзылыстарға қатысты болсын. Қазіргі таңда енді бізде гормоналдық бұзылыстарға сәйкес гинеколог мамандар айтады, бедеуліктің орын алып жатқаны бар дейді. Жалпы эндокриндік бұзылыстары бар адам ең бірінші енді өзінен қалай байқайды және ең бірінші не істеу керек? Оның алғашқы белгілері болады. Қант диабетінің белгісі жаңа айттық, шөлдейді, жүдейді, кіші дәретке жиі шығады, әлсіздік болады, белсіздік болады, бала көтер алмайды. Сол себептен қандағы қантты тексереді, егер де жоғары болатын болса, ары қарай тексеріп эндокринолог диагнозын қоя алады. Екінші мәселе, күрделі мәселе, бұл қалқанша безі науқастары. Қалқанша безі науқастары. Бізде енді Қызылорда облысында қазіргі таңда өте көп қалқанша безі, яғни зобпен ауыратын адамдар. Көп. Қазір қалқанша безінің науқасын табу қиыншылық жоқ. Өйткені УЗИ аппарат бар қазір. УЗИ-ге қарауға болады. Барлық гормондарды тексеруге болады. 11 гормон бар қант диабетінің. Эндокриндік жүйелерді қарайтын, сол гормондарды анықтаса, соның деңгейіне қарап, оны төмендеп кетсе, жоғарылап кетсе, соларды анықтап, диагнозын нақтамалап қойып алғаннан кейін ем тағайындаса, емделетін науқастар. Рак шитовидный, қалқанша безінің рагы болады. Ол уақытта, қазір диагнозы қойылғаннан кейін,
операция жасау керек болды. Я болмаса радио йод терапияға. Қазір Қазақстанда радио йод терапияға Семейден ашылды. Семейде бұрын Эстонияға баратын, Ташкентке баратын, Москваға баратын, Германияға баратын, Японияға баратын, Кореяға баратын, Китайға баратын. Қазір міне бұл 3-ші жылы Семейде ядерлық медицина орталығында радио йод терапиясын жүргізіп отыр. Ол ең соңғы жақсы емнің бірі. Осы Қызылордадан алғашқы барған менің пациенткім бар. Сол екі рет барып емделді. Қазір жақсы болып кетті. Жақсы болып кетті. Соны жаңа технологиялық, жаңа әдістемелер, жаңа аппараттар қазір бізде мүмкіншіліктеріміз көбейіп келе жатыр. Қызылорданың өзінде де мүмкіншілік бар қазір. Енді бір айта кетейін дегенім, Қызылордада болсын, Алматыда болсын, Астанада болсын, алатыны бір ем. Бір протокол бар. Денсаулық министрлігінің бекіткен. Сол дәрі осы жерден де алуға болады, Алматыдан да алуға болады, Астанадан да алуға болады. Енді мен осы Қазақстан Қызылордада өзім осы 17 жыл бас эндокринолог болып жұмыс істегенде Қызылордада диабет орталығын мен ашып кеттім. Қазір ол жұмыс істеп жатыр. Сіздерде де білікті білімді эндокринологтар көп. Сол эндокринологтарыңыз біледі. Негізгі мәселе не дейсіз? Осы сіздердің теледидарларыңызға арқылы жаңағы айтқандай кеңес беріп тұру керек. Уақытылы кеңес беріп тұрса... Кеңес беру, ақпарат беру, алдын алу шараларына жатады дейсіз ғой. Сондықтан сізге рахмет бүгін шақырғаныңызға. Аға, сізге де рахмет. Сонау енді Алматыдан сапардан келіп, біздің арнамызға өтінішімізге құлақ асып келіп, енді көрермендерімізге сұхбат беріп, маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге. Аман сау болыңыз, жұмысыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Көңілді арбайтын, жанымды баурайтын, жүректі жаулайтын махаббатым сен. Күлімдеп тіл қатып, сезімді ұрлатып, сеземін бір бақыт менде өзіңде.
Хабарымы жалғастырамыз. Қазір балалар да, ересектер де ұйықтар алдында смартфондарды жастығының астына немесе төсегінің қасына қойып жатады. Интернетте смартфондардан бөлінетін сәулеленудің қаупі және оның қатерлі ісік тудыратыны жайлы оқыған боларсыз. Бұл қаншалықты рас? Смартфонды қасыңызға алып ұйықтау шынымен де зиян ба? Бейне ақпараттан бірге білейік. Қазіргі таңда ұялы телефондардың сәулеленуі қатерлі ісік тудыратынын дәлелдейтін ешқандай зерттеу жоқ. Ағзаға барлық сәулелену бірдей қауіпті емес. Жасушалар үшін қауіпті иондайтын немесе радио белсенді сәулелену, мысалы гамма сәулелер немесе рентген қауіп төндіреді. Ал смартфон ондай сәулелену шығара алмайды. Десе де смартфонмен бірге ұйықтамаған жөн. Себебі экранның көгілдір жарығы ұйқыға ағым бұзады. Смартфон, теледидар, компьютер және басқа да құрылғылардан көк жарық шығады. Ол көзге көрінетін спектрлер арасында ұзындығы ең қысқа болғанымен энергиясы жоғары. Экранның көк жарығы ұйқы гормоны мелатонинның бөлінуін басып тастайды. Табиғи шартта күндіз күн шығып тұрады. Сондықтан сіз сергек жүресіз. Ал түнде күн батады, сондықтан қараңғыда ұйқыңыз келе бастайды. Бірақ сіз кешке экранға қарауды жалғастырсаңыз, ағза әлі күндіз деп қабылдайды да мелатонин бөлінбейді. Нәтижесінде ұйқысыздықпен қиналасыз, немесе ұйқыңыздың сапасы бұзылады. Сондықтан смартфонды жатын бөлмеге кіргізбеген жөн. Әдетте адамдар смартфонды оятқышы үшін төсегінің жанына қояды. Олай болса, кәдімгі оятқыш сатып алыңыз. Себебі смартфонға алаңдау және ұйқының қанбауы денсаулығыңызға және өнімділігіңізге жағымсыз әсер етеді. Бұзылған немесе дұрыс қолданылмаған смартфон өрт шығуының себебі бола алады. Мысалы, Apple компаниясы құрылғыларын 35 градустан жоғары температурада қолданбауды ұсынады. Компанияның айтуынша, смартфондарды ыстық ортада сақтау немесе зарядтауға болмайды. Смартфонның себебі болмаса, қазір көп адамның есте сақтау қабілеті төмендеген. Ақпарат ағымының тоқтаусыз жүріп жатқан салдарынан бара-бара бұл құбылыс қалыпты жағдайға айналып жатыр. Сізде бір минут бұрын не істегеніңізді, телефоныңызды қайда қойғаныңызды ұмытып қала бересіз бе? Сондай-ақ, таныстарыңыздың есімдерін, телефон номерлерін, өлеңдер мен маңызды күндерді жиі ұмытып ұмытатын болсаңыз, соңғы кездері есте сақтау қабілетіңіз сыр беріп жүрсе, онда оны жаттықтыратын кез келді. Есте сақтау қабілетін жақсарту үшін қандай қарапайым әрекеттерді жасау маңызды бірге білейік. Миыңыздың жұмысын жеңілдетіңіз, миыңызды артық ақпараттан босатыңыз. Күнтізбеге жоспарланған істеріңізді жазып қойыңыз. Сонымен қатар көрінетін жерлерге маңызды шаруалар жазылған қағаздар жазып іліңіз. Анама қоңырау шалу, сүт сатып алу деген сияқты. Ми әр уақытта жұмыс істеп тұрады. Миға салмақ түсірмей жұмыс істеп отырмын дегеннің өзінде де бірнеше минутқа тынығуға жетпейді. Миыңызға ара-тұра жеңіл массаж жасаңыз, немесе мақтаға сергітетін май тамызып, самай құлағыңыздың ұшын мұрныңыз қалаңыз. Жоспарлау ұмытшақтықпен күресетін бірден бір жол. Демалысқа бара жатырсыз ба? Алдын ала саяхатты сызып, керек жарақты жазып қойыңыз. Денсаулықты сақтаудың ең жақсы әдісі жүгіру. Бұл жүрек жұмысын жақсартып, қан айналымын ретке келтіреді. Көптеген ғалымдар ғылымдық жұмыстарын жазып жатқанда осы әдіспен миларын босатып, жұмыс істеу қабілеттерін арттырады. Ол үшін аптасына 3 рет асықпай жарты сағат жүгіріп тұрыңыз. Тамыр соғысы минутына 140 рет соғудан аспасын. Мұндай тәсілдер өте көп, ең бастысы өзіңізге ыңғайлысын таңдап алыңыз. Зерттеушілер миға тұрақты түрде интеллектуалды салмақ түсіру оның жұмысын қартайғанға дейін жақсы сақтайтын дәлелдеген. Күнделікті көп ақпарат қабылдайтын бізге мидың бұл қасиеті өте маңызды. Қазақстанда сенімді индустриялық базаны жедел құру керек. Бұл президенттің биылғы жолдаудағы пәрменді тапсырмасы. Экономиканың қозғаушы күші ретінде индустрияландыруда екпін беру маңызды мәселе екенін білеміз. Президенттің ауыр машина жасау, уран байыту және автокомпоненттер сынды секторлардағы өсуді жеделдетуді шақыруы экономиканы әртараптандыруға талпыныстың артқанын көрсетеді. Осы тақырып аясында студиямызға келген мейманымызбен кеңірек тарқатып айтатын боламыз. Таныс болыңыздар. Аманат партия қалалық филиалының атқарушы хатшысы Гүлшат Мұсаева. Гүлшат Исақызы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Енді жаңа айтып жатырмыз, биылғы жолдау негізінен бізде экономикалық блокты қамтып жатыр. Президентіміздің өзі біз біртіндеп жаңа экономикалық үлгідегі үлгіге өтуіміз керек деп аса бір тапсырма берді. Енді биылғы жолдауды жалпы ел қалай бағалады сіздің ойыңызша? Қайырлы күн, құрметтілерім.
Биылғы жолдау несімен ерекшеленді? Біріншіден, жолдауда қарастырылған мәселелердің басым бөлігі, яғни 90% экономикалық мәселелерге арналды. Демек, біз тек қана саяси реформалар жасау аз, енді оны елімізде бұрыннан да өткізіліп жатыр ғой, экономикалық реформалардың жаңа экономикалық саясат, жаңа экономикалық үлгіге көшу жайын айтты. Бірақ бұл жұмыстар бұрыннан да басталған, әлі соның жаңа жалғасы болып жатыр. Сонымен қатар, тек қана мынау саяси экономикалық реформалар жасау жеткіліксіз, қоғам алға басып, еліміз өркендеу үшін бұған адамдардың қоғамның қатысуы, ол қоғамдық пиғыл да өзгеру керек, ниет түзелу керек деген сияқты осындай да мәселелер бар. Демек, бұның барлығы тек қана экономикалық сипат емес, біз қазір мысалы нарықтық экономикада өмір сүріп жатырмыз ғой. Демек, ол экономика біздің әр бір өміріміздің саласының барлығына қатысты болғандықтан, барлық салада да біз дамуымыз керек. Бұл бір. Екіншіден, ерекшелігі стратегиялық мақсаттарды қоя отырып, мынау нақты орта мерзімдік алдағы 3 жыл мерзімінде атқарылатын жұмыстардың барлығын нақтылап берді. Және бұл тапсырмаларды берумен қатар ең бірінші орын алып отырған проблемаларды анықтады. Оның себеп салдары айтылды. Және одан қалай шығу жолдары, оны тиімді шешу механизмдері де ұсынылды, көрсетілді. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, мысалы, экономиканы әр тараптандыру мәселесі, диверсификациялау мәселесі бұрыннан да қозғалып келе жатқан болатын. Бірақ дегенмен біздің жалпы Қазақстан үшін мынау табысымыздың жалпы табысымыздың 80%-дан астамы тау-кен өндірісі не соған байланысты болатындықтан енді әр тараптандыру мәселесі қойылып отыр. Өйткені өңдеу өнеркәсібіне, ауыл шаруашылығына, шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға және сонымен қатар мына экономикада өзекті болып отырған қазір әлемдік креативті экономиканы дамытуға ден қою керек деді. Мына креативті экономикаға қатысты өндірілетін өнімдің түрлері қазір кезге дейін тізбесі 21 өнім кіргізілетін болса, кеше осы 6 маусым күні бұның тізбесі аясы кеңейтіліп 43 өнім өндіру кіргізілетін болды. Бұл креативті экономика деп отырғанымыз не? Оған қандай салалар қамтылады? Бұл мәдениет, кино, дизайн, тіптен оған мынау библиотека, кітапханалар мен мұражайлардың жұмысы, сонымен қатар мына халықтық қолөнер шеберлігі. Енді халықтық қолөнер шеберлігі деген өте кең ұғым ғой. Соның ішінде барлық өнердің түрлері келеді және сонымен қатар зергерлік бұйымдар, анимациялық фильмдер түсіру мысалы. Осының барлығы креативті экономика, креативті индустрия. Біздің қазір жастарымыз өте жағымды, тың креативті идеяларға толы. Осы салада жақсы өрбітіп, Қазақстанды тіптен өзіміздің елімізде ғана емес, бүкіл әлемге айшықтап танытатындай мүмкіндігі бар. Осыған баса назар аударылып отыр. Мемлекет басшысы сондай-ақ біз әділдік, инклюзивтілік және үнемшілдік жаңа экономикалық бағдарымыз болу керек, өзегіне айналу керек деген тапсырма берді. Ол туралы не айтуға болады? Иә, бұл негізгі экономикамыздың өзегіне айналу керек деді. Әділдік, инклюзивтілік және үнемшілдік. Әділдік дегеніміз бұл енді әділетті Қазақстан қалыптастыру, соны құру жолында қазір бүкіл іс-шаралар, бүкіл қоғамымыз соған бетбұрыс жасап отырмыз ғой. Біздің мысалы Аманат партиясының өзі 85%-ға жаңарды. Осы әділетті Қазақстанды құрамыз деген жаңа тұлғалармен толықтырылды, жаңа идеялармен, жаңа жобалармен толықтырылды. Әділеттілік принципі бұл әрбір азамат өзі кішкентай кезінен отбасынан тәрбиелену керек. Адалдыққа, әділдікке. Бұл әділдікпен қатар әділетті Қазақстан мен адал азамат деген екі ұғым, бұл егіз ұғым ретінде пайдаланылу керек деді. Демек, әділетті Қазақстанды құру жолында адал азаматтарды қалыптастыруымыз керек. Ал инклюзивтілік деп отырғанымыз, енді қандай қоғамда болмасын, барлығына тең мүмкіндік жасау.
Ол мүмкіндігі шектеулер бар, халықтың осал тобы бар, міне солардың барлығына да шектеу қойылмай, барлығына тең мүмкіндік беру. Ал немшілдік мәселесіне келетін болсақ, әрине қазір бүкіл әлем ресурстарға талас жүріп атыр. Соның ішінде су ресурстары, табиғи ресурстар, адами капитал, еңбек ресурстары, жалпы мынау күннің астында өмір сүру үшін біз бәсекеге қабілеттілі болуымыз керек. Өзімізге тәңірдің тартып өткен қаншама қазба байлықтарымыз бар, су көздері бар, соларды үнемдеп пайдалануымыз керек. Түсінем, жалпы біз арқасын кеңге салған, осындай жаңағы шашып төгіп сөйтіп пайдалануды жақсы көретін сондай халықпыз, бірақ дегенмен қазір мынау жағдайларға байланысты бардан да жоқтан да үнемдейтін заман келді. Демек біз алды артымызды жинақтап, осы берілген қазба байлықтарымызды да, суды да, күн энергиясын да, барлығында мынау адамның ең бірінші физиологиялық қажеттіліктерін қанағаттандыратын әлеуметтік құндылықтарымызды, мына соларды үнемдеуге соған тырысуымыз керек. Ел дамуына серпін беретін енді құжаттың баста өзегі деп айтамыз енді. Адами капитал, яғни адамдардың өмір сүру сапасын біз жақсартуымыз керек деп әр жолдауында мемлекет басшысы тапсырма береді. Бірақ енді жыл сайын бізде өсетін қымбатшылықты ескереміз ғой. Жыл сайын ол инфляция дейміз кетіп бара жатыр. Бірақ енді ең төменгі жалақы мөлшері дәл осы үдеден шығуға жарайды деп ойлайсыз ба өзіңіз? Жалпы мемлекет басшысы өзі мемлекет басшылығына келгеннен бастап өзінің айтып отырғанында мен әрбір қазақтың, әрбір қазақстандықтың бай, қуатты, күшті мемлекетте алаңсыз осы еліміздің табиғи игіліктерін пайдалана алатындай сондай жағдайға жеткенін қалаймын деген. Менің мүддем де мақсатым да сол деген. Сол мақсатпен қазір жұмыс жасап жатыр. Әрбір халық игілігін көру керек. Жаңа айтып отырған адами капитал осы біздің еліміздің өркендеуіне қол жеткізетін капитал. Біздің елімізде адами капиталға салынатын қаржы жалпы ішкі өнімнің 3%-на да жетпейді. Енді осыны көбейтуіміз керек. Адами капитал деп отырғанымыз ол жастарымызды тәрбиелеу, олардың өсіп өнуі, білімді болуы. Жалпы білім, ғылым және мәдениет бұл руханияттың негізгі үш тағаны болу керек деді. Бұны ұлттық құрылтайда да айтқан болатын, оның барлығын тарқатып айтты. Енді мынау азық-түлік мәселесіне келетін болсақ, жаңа айттым ғой, әлемде күрес жүріп жатыр ресурстарға, соның ішінде азық-түлік қауіпсіздігі. Азық-түлік мәселесінде біздің аймақта осы тамыз айында азық-түлік тауарлары 6-7%-ға қымбаттаған, азық-түлік емес тауарлар 6-7%-ға, қызмет көрсету бұл 5-6%-ға қымбаттаған екен. Енді бірақ дегенмен білесіздер ғой, әлемде қазір дағдарысты жағдай болып отыр. Инфляцияның деңгейі жоғары болып тұр. Біздің Қазақстанның өзінде мысалы жылдың басында 21%-дан артық болатын болса инфляция, енді кешегі күні сол 13%-ға дейін төмендеді. Бұның өзі де үкіметтің осы жаңағы инфляцияға қарсы инфляцияны тежеу бойынша жасалған іс-шараларының негізінде болып отыр. Немесе Қазақстан бұл жаһандық әлемнің бір бөлшегі ретінде бәрібір көршілес мемлекеттерімізде мысал әлемде болып жатырған түрлі қақтығыстар бар, табиғи апаттар бар, солардың барлығы біздің дамуымызға әсерін тигізбей қоймайды, соның салқыны келеді. Дегенмен үкімет соны азық-түлік бағасын тежеу, соны тұрақтандыру мақсатында біршама жұмыстар атқарып жатыр. Ең мысалы халықтың өзде біледі, ең танымал мысалы әлеуметтік дүкендеріміз. Біздің Қызылорда қаласының өзінде 25 әлеуметтік дүкендер орналасқан. Мына сонда халыққа ең қажетті деген 19 түрлі азық-түлік өнімдері мынау өндірушілердің, я өндірушілерден мысалы делдалдар сатып алаттағыны бізге әкеліп, соны жаңағы сатуға шығарса, содан 14%-дан ғана қойылады, үстіндегі үстемесі одан артық қойылмайды. Демек, бағаны тежеп тұрақтандыру мәселесінде де осы әлеуметтік дүкендердің де үлкен мәні зор.
Енді ауыл ел аманаты жобасына келсек, енді ауылдағы ел халықтың тұрмысы, оның кәсібі, оның нәсібі, шаруашылығы енді жолдаудан бізде ешқашан назардан тыс қалған емес. Даланың дамуы бұл халықтың дамуы, қаланың дамуы деп өзі мемлекет басшысы айтып өтті. Халықтың енді басым көпшілігі ауылдық жерлерде, егіншілік, мал шаруашылығы, арнайы бір енді шағын кәсіптермен айналысып жатады. Қазір енді ауыл азаматтарының тұрмысын жақсартуға арналған жұмыстар дұрыс бағытта өрбіп жатыр деп айта аласыз ба? Әрине, ауыл бұл алтын бесігіміз. Әрбір қазақтың түп тамыры ауылға кеп тіреледі. Ауылды дамытпай, біз жаңағы айтып отырған азық-түлік қауіпсіздігімізді де қамтамасыз етуіміз мүмкін емес. Ал ауыл азық-түлік қауіпсіздігі деген ол жалпы елдің қауіпсіздігі деген сөз. Енді бұл ретте тағы да көңіл қуантарлығы, биылғы жылғы жолдауында мемлекет басшысы осы Аманат партиясының қолға алып отырған екі жобасын атап өтті. Соның аясын кеңейту тапсырды үкіметпен бірлесе отырып. Соның біреуі осы ауыл аманаты жобасы. Ауыл аманаты жобасы осы кезге дейін үш өңірде жүзеге асқан. Енді биылғы жылы біздің өңірімізге де келді. Бұл негізінен ауыл халқының жаңа тұрмысы төмен, болмаса жұмыссыз, бірақ дегенмен кәсіппен айналысып, өзінің напақасын тапқысы келетін адамдарды көтеру мақсатында 2,5% ең төмен мөлшерлеме 2,5% жеңілдетілген несие беріледі. Мысалы, бұнда енді түрлі категориялар қарастырылған. Егер жеке кәсіпкер өзі алғысы келетін болса, онда 8,600,000 теңге ала алады. Енді оның тағы бір мәселесі бар. Ауылдық жерлерде жеке кәсіпкер енді жеке кәсібімен айналысады, бірақ ол әрі қарай өрлеп өсуі өте үлкен уақыт алады. Сол себепті енді өндірістік кооперативтер деген бар. Егер сол кәсіпкерлікпен айналысқысы келетін, қазір жұмыс жасап отырған да шаруашылықтар бар. Солардың негізінде болмаса жаңағы ауылдың халқы 3-4-еу бірігіп өндірістік кооператив жасап, соған кірігетін болса, онда өндірістік кооперативке тіптен тым жақсы 27 миллион теңге көлемінде 2,5% несие беріледі. Бұл өте үлкен жеңілдік. Сонымен қатар, бұрын мысалы ауылдық елді мекендерде кесектен салынған үй жайлар, солар жаңағы алынбайды дейтін еді, енді қазір олар да алынады. Және оның 60-70% жаңа бағаланғаннан кейін мүліктің соның 60-70% көлемінде қаржы қарастырылған беру. Сосын тағы бір бірегейлігі, бұның алғашқы бір жыл 8 ай мерзімінде, мейлі ол мал шаруашылығы болсын, егін шаруашылығы болсын, оған демалыстар беріледі. Яғни өзі икемді кесте жасайттағыны соған байланысты, қай кезде шамасы келеді, соған байланысты сол кәсіптер банкпен бірлесе отырып икемді кесте жасайды. Бұның өзде өте керемет жоба деп ойлаймын, бұның аясы кеңейтілуі керек. Биылғы жылы біздің қаламызға 233 миллион теңге бөлініп тұр, жалпы облысқа 3 миллиард теңге келіп тұр. Соның ішінде біздің қалада 7 ауылдық округ пен 2 кент бар, соған 233 миллион теңге бөлінген, қазіргі таңда 31 жоба осы игілігін көруде. Ауыл аманатының. Соған ұсынылған. Гүлшат Исағызы, енді біздің бағдарлама уақыты шектеулі, соған байланысты мына бір сұрақты қойғым келеді. Белгілі бір бағдарламалардың орындауына енді позитив тұрғыда жұмыс істеген жақсы, орындаймыз, мақсатқа жетеміз деген тұрғыда қабылданып жатқан еді түрлі жобалардың да, бағдарламалардың, реформалардың да басты мақсаты осы ғой. Бүгінгі таңда енді халықтың көп бөлшегі деп айтайықшы, жасырмаймыз, ол бізде қарызға, несиеге тәуелді екен белгілі. Сәйкесінше осы несиеге байланысты, қаржылық сауаттылыққа байланысты әртүрлі жобалар жүзеге асып жатыр. Солардың ішінен тиімділігі жоғары бағдарламаларды айтып өтсеңіз. Мысалы, енді қарызсыз қоғам жобасы да қазіргі таңда жүзеге асып жатыр. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңа айттым ғой, мемлекет басшысы екі ірі жобаны атап кетті деп Аманат партиясынан ұсынылған. Соның екіншісі осы қарызсыз қоғам жобасы. Қарызсыз қоғам жобасы қазір біздің аймақта емес, бірақ өңірлердің 8 өңірде басталды. Мониторинг жасап, кім қарызға ең көп батқан өңірлер, міне сол 8 өңір болып анықталды да, сонымен сол 8 өңірде қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұның негізгі мақсаты халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру.
Және мысалы тіптен кейбір аймақтарда кеше айтып жатыр, мысалы 28 кредит алған кісілер де бар екен. 10 және одан да көп кредит алған адамдармен жұмыс жасап, олардың қаржылық сауаттылығын арттырып, сонан кейін бұл жобаның тағы бір бірегейлігі осы қарыздан құтылу бойынша оларға сопровождение жасалынады. Қалай құтылу керек, қай кезде, қай кезеңде қандай қадам жасау керек, мұны соның барлығы жасалынады. Кедергісіз келешек жобасы. Бұның да аясын көбейту, кеңейтуге жұмыс жасап отыр. Өйткені өздеріңіз де білесіздер, қазір екінші деңгейлі банктер бұлар осы тұтыну кредитіне 60%-дан, иә, 60%-дан астамын өздерінің қаржыларын сол тұтыну кредитіне жұмсайды екен. Енді мемлекет басшысы оларға да шынайы тапсырма беріп отыр. Мына тұтыну кредиттерінен гөрі нақты секторды қаржыландыру. Енді нақты секторды қаржыландыру үшін олардың ынталандыру механизмі жасалыну керек. Өйткені қазір олар ешқандай міндеттеме жоқ, басқа жоқ, осы тұтыну кредиттерінің арқасында өздерінің қаржы қаражатын үстемелеп отыр ғой. Енді соны нақты секторға бағыттау мәселесі қойылып отыр. Жалпы қарызсыз қоғам бұған дейін де мынау жеке тұлғаның банкроттығы жайлы заң қабылданып, соның негізінде 500 мыңнан астам адам осының игілігін көрген болатын. Ал енді мына қарызсыз қоғам тіптен қаржылық сауаттылықты арттырса, онда адамның өзде негізсіз барып, болмашы нәрсеге барып несие алудан бас тартатындай болады деген ойдамыз. Осы кезге дейін жалпы 80 мың адам оқытылады деп есептелінсе, осы жоба басталғалы бері 43 мың адам оқудан өтті. Күлшадис ағза, біздің бағдарлама уақыты енді аяқталуға жақын. Мазмұнды сұхбат берген үшін алғыс айтамыз студиямызға келіп. Енді халықтың өмір сүру сапасы артып, күннен күнге біздің еліміз өсіп өркендей берсін деген тілекпен біз сізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Сау болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің хабарымызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, YouTube платформасындағы kizilorda.tv.kz ресми каналынан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Жарқын күндерде жақын жаңалықтармен қауышқанша аман сау болыңыздар.